Аманат партиясының атқарушы хатшысы тағайындалды. Бұл лауазымға Аманат партиясының төрағасы Ерлан Қошановтың қаулысымен Дәулет Жамаубайұлы Кәрібек лайық деп танылды. Дәулет Кәрібек 1993 жылы 12 қыркүйекте дүниеге келген. Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетін саясаттану мамандығы бойынша бітірген. Президент жастар кадр резервінің мүшесі. 2009 жылдан бастап Нұр Отан партиясының Жас Отан жастар қанатында түрлі лауазымдарды атқарды. 2019 жылы Жас Отан жастар қанатын басқарып Қазақстан Республикасының президенттігіне кандидат Қасым Жомарт Тоқаевтың республикалық штабының Тим Қазақстан жастар қанатына жетекшілік етті. Астана қаласы әкімдігінің жастар саясаты мәселелері басқармасының басшысы және Аманат партиясы елордалық филиалы төрағасының бірінші орынбасары қызметін атқарған. Жамбыл облысы әкімінің орынбасары лауазымында да істеді. 2022 жылғы 14 наурыздан бері Аманат партиясының хатшысы қызметін атқарып келді.